Қарасаз қарашалғын өлкеде өстім. Жыр жазсам жұртым елеңдестің. Өлсе өлер Мұқағали Мақатаев, өлтіре алмас алайда өлең кешкім деп. Жырлап кеткен ақиық ақын Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда дүниеге келді. Яғни бүгін Мұқағали Мақатаевқа 92, егер де тірі болғанда Мұқағали Мақатаевқа 92 жасқа келуші еді. Осыған орай, армысыздар құрметті көрермендер, Талғар жоғарғы медициналық колледжінің 1-ші курс 115-9 тобының студенттері ұйымдастырған Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығын жастар бойына дарыту үшін, жас ақындардың дарынын ашу үшін ұйымдастырып отырған қылқалам сынағатты әдеби сайысымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің сайысқа әділ төрешілік ететін қазылар алқасымен таныс болайық. Агибаева Ақнұр, Бағашарова Жанар апай. Бүгінгі ойын шартын түсіндіре кетейін. Сайысқа 2 топ қатысады. Әрбір топтан 3 студент, 3 адамнан тұратын қатысушылар қатысады. Бірінші сайыс өлеңді жатқа айту. Әр топтан бір қатысушы шығып, Мұқағали Мақатаевтың жатқа білетін өлеңін мәнерлеп оқып беру керек. Бұл жерге әділ қазылар алқасы 10 балға дейінгі ұпаймен бағалайды. Екінші сайыс сұрақ-жауап сайысы. Әр топқа Мұқағали Мақатаевқа қатысы бар 5 сұрақтан қойылады. Бұл жердегі егер бір топ жауап бере алмай қалатын болса, екінші топқа жауап беруге мүмкіндік ашылады. Бұл жердегі әрбір сұраққа 2 ұпайдан қойып отырамыз. Үшінші сайыста топ мүшелерінің біріне үйге берілген эссе болатын, яғни Мұқағали Мақатаев туралы эссе жазып келу, оған қойылатын ең жоғарғы бағаға 5 ұпай. Төртінші сайыста бұл жерде қатысушылардың ақындық өнері сыналады. Яғни Мұқағалиға арнау шығару керек болған, яғни бұл жердегі топ мүшелерінің бірі осы арнауды жазып оқып береді. Яғни бұл жерге қойылатын ең жоғарғы баға 10 ұпай. Ал енді бүгінгі әдеби сайысқа қатысатын топтармен таныс болайық. Мен Амантамадира, бірінші топтың көшбасшысы. Мен Қожа Мұражынсер, осы топтың мүшесімін. Мен Шакен Дарын, осы топтың қатысушысы. Мен Байқасым Бауыржан, екінші топтың топ басшысы. Мен Ербай Айдарым, екінші топтың мүшесі. Мен Өмірбек Сайыр, екінші топтың қатысушысы. Мұқағали Мақатаев, сәби болғым келеді. Құс та болғым келмейді, қанатым бар күмістен жаратылған. Сәби болғым келеді, сәби болғым, мына өмірде хабарсыз жаңа туған. От та болғым келмейді, жылуым ба, керек пе жылудыңдар. Сәби болғым келеді, сәби болғым, күн сәулесін ойнақтап тұратында, отыратын анасының құшағында. Ал енді екінші топ мүшесіне кезек берейік. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым, ең бірінші бақытым, халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін, ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқы менің. Ал екінші бақытым, тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім, кей-кейде дүниеден түңілсем де қасиет тілімнен түңілмедім. Бақытым бар, үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем, от сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбайық, келді отан менің. Алғашқы сұрақ, Мұқағали Мақатаевтың аңыз ертегілерімен сусындатып өсірген әжесінің есімі кім? Әжесінің аты тыйым болған. Ал енді екінші сұраққа кезек берейік. Екінші сұрақ. 1947 жылы Мұқағали Мақатаевтың оқуын тастауға не себеп болды? Оқуын тастағаннан кейін Шибут ауылына барып кеңестік мені хатшысы болған. Дұрыс. Мұқағали Мақатаев Мәскеудегі қандай оқу Мұқағали Мақатаев Мәскеудегі қандай оқу орнын бітірген? Өкінішке орай уақыт бітті. Жауап бар ма? Бізде жауап жоқ. Онда бұл сұрақ келесі топқа өтеді. Сұрақ қайталап жіберейік. Мұқағали Мақатаевтың Мәскеудегі оқыған оқу орны. Горький атындағы әлем әдебиет институты. Дұрыс. Мен сіздерге төртінші сұрақ. Нұрғиса Тілендиев ақынның қандай өлеңдеріне ән шығарды? Сары жайып ау, сөнбейді әже шырағым. Дұрыс. Ақын қай тілді жақсы меңгерген?
неміс тілін. Мұқағали Мақатаев қосыла алмай кеткен ақын ғашығы, әрі туысының есімі кім? Фариза Оңғарсынова. Дұрыс. Келесі сұрақ. Мұқағали Мақатаевтың азан шақырып қойған есімі кім? Шын есімі Мұхаммед Қали. Дұрыс. Мұқағали Мақатаевтың Майгүл өлеңі қандай мағына береді? Қайсы болған Майгүл деген қызына арналған. Мұқағали Мақатаевтың жұбайының есімі кім? Ақынның 18 жасында қосылған жұбайының есімі Лашын. Дұрыс. Ал енді осылайша екінші сайысты қорытындылаймыз. Ал енді үшінші сайысқа кезек келді. Бұл сайыс бойынша топ мүшелері үйден дайындап келген ақын туралы өздері шығарған эсселерін оқып береді. Алдымен бірінші топтан бастаймыз. Ғажайып ақындардың бірі Мұқағали Мақатаев алғашқы өлеңдерін 11 жасынан бастап жаза бастаған. Мұқағали атамыз көптеген тақырыптарға қалам сермеген. Ақын ақындардың біріне айналды. Ақынның ғұмырлы поэзиясы бүгінгі таңда барша жұрттың жүрегінен берік орын алып, қуанышы мен қайғысын бөлісетін айналыс жан серігіне айналды. Мұқағали атамыздың өлеңдері шын шабыттың, қиын күйзеліс пен шын қуаныштың, шын сағыныштың туған. Ақын ұлы сезімге бас иіп, өз өлеңдеріне махаббат тақырыбын кеңінен суреттеген. Мұқағали атаның әр өлеңі өзінің мағынасымен, шынайылығымен, тазалығымен оқырманның өзіне баурап алады және ой салады. Ал ендеше, осы тапсырма екінші топқа беріледі. Мен айтам. Ізгілікті педагогикасын классикінің бірі адамгершілік өмір салты туралы және оның шығармасын оқудан алған әсері. Өмір мен әрі мен сәріден басталған, әріден басталған мәңгіге тастаған ғажайып ақындарының бірі Мұқағали Мақатаев кішкентай бала кезінен басынан қанша қиыншылық көрсе де мойымай өлең жырға әуес болған. Ал енді төртінші сайыс, ең соңғы сайысқа кезек берейік. Бұл сайыс бойынша топ мүшелерінің бірі Мұқағали Мақатаевқа арнау жазу керек. Бұл жерде ақындардың іште жатқан дарынын ашып, оны дамытуға үлкен мүмкіндік береді. Ал енді ең соңғы төртінші сайысқа кезек береміз. Бұл сайыс бойынша әрбір топ мүшелері Мұқағали Мақатаевқа арнау жазу керек. Осы сайыс арқылы балалардың бойда жатқан дарынын дамытуға үлкен үлес қосатын сайыс. Ал енді бірінші топ дайын болса, ортаға шыға берсін. Қанша мақыны жүр арнап, мақтады сені жанаға, сөз зергеріні іздесе, өзіңдей жанды табама, ерте кеттің өмірден мейірімді жанаға, іздейді сені қара сөз, іздейді бауа шағады. Артыңа қалған ұрпақ бар, сөздерің есте тұрады, жастарға сен, жастарға сен, өзіңдей ақын туады. Ал енді екінші топқа кезек берейік. О, Мұқағали ұлы ақын, аузын ашса болғаны өлеңмен жыр ағылатын. Айтқан әрбір сөздер алтын, үлкен ой мен бір мағына сөздерінің астарынан табылатын. О, Мұқағали ұлы ақын, мәңгілік тарихтың беттерінде есімі алтын әріппен жазылатын. Ешқашан өшпейді болашаққа жазған хатың. О, Мұқағали, Мұқағали ұлы ақын, отаның сені жиі сағынатын. Сағынатын даланың тауын көгінде, соққан желің ұшқан құспен еліңде. Ендеше, біздің бүгінгі әдеби сайысымызда өз мәресіне жетті. Енді сайыс қорытындысын тыңдау үшін әділ қазылар алқасына сөз береміз. Анау, бүгінгі Мұқағали Мақатаевтың туғанына 92 жылдығына байланысты, сайыс өткізіп жатсыңдар сендер, өте ризамыз, жақсы. Осындай Мұқағали аталарының өлеңдерін жатқа айтып, оқып, үйреніп біліп жатқандарыңа біз қуаныштымыз. Әрқашанда енді ауылына барғандарың бар шығар, ауылында, Қарасаз ауылында Мұқағали Мақатаевтың музейі бар, музейін барып көргендерінде бар шығар істерінде. Мен өз басым көргенмін сол Мұқағали Мақатаевтың туған жеріне барып, музейін бәрін көргенмін. Сондықтан сендерге ризамын, өте жақсы оқытыңдар, жақсы айттыңдар. Қазенді апайларының өзі балаларын айтып берер. Бүгінгі
сайысымыз керемет өтті деп ойлаймын. Мына бірінші топтың балы 35 балл, ал екінші топтың балы 39 балл. Жеңді деп ойлаймын. Сол үшін бүгінгі арнауларына Мұқағали Мақатаевтың шығарған арнауларын өте керемет өтті. Таланттарын керемет. Осылайша қазақ әдебиетінің дамуына үлкен үлес қосқан Мұқағали Мақатаев небәрі 45 жасында өзінің артынан 100-ден астам өлең жазып кеткен. Тарихта есімі алтын әріппен жазылатын ұлы ақындардың бірі.